Тәшті жал бой бермей тұрғасын, осымен екінші жыл қатарынан құрбан айтты қатаң шектеулер жағдайында қарсы алмақпыз. Қасиетті мейрам шілденің 20-сы мен 22-сы аралығында өтеді. Коронавирус өзгесі былай тұрсын, құрбан шалудың өзін онлайн мен офлайнға бөліп тастады. Сары және жасыл зонадағы өңірлердің мұсылмандары малын өздері соя салса, қызыл аймақтағылар бұл міндетті тек қашықтан орындайды. Қалайша, әріптесім Саят Ерметтен сұрайық. Саят, кеш жарық, онлайн құрбандықтың не екенін түсіндіріп берші. Рахмет, Әсел. Құрбандықты онлайн шалу деген жаңашылдық емес. Бұл сервис былтырда жұмыс істеген еді. Мүфтият Құрбан 2021 сайтын іске қосты. Ниет еткендер осы портал арқылы құрбандық малына тапсырыс бере алады. Биыл бір қойдың бағасы 70 мың теңге, әрі қара 420 мың. Мал құрбандық иесінің қатысуынсыз сойылады, ал етін жағдай төмен отбасыларға жетімдер мен қарттар үйлеріне мүфтияттың жергілікті өкілдері мен еріктілер өздері тегін жеткізіп береді. Айтпақша, мұқтаждар құрбандық етін алу үшін дәл осы сайт арқылы да өтініш білдіре алады. Онлайн форматындағы құрбан айт, құрбандық шалудың жаңағы есебін біз былтыр өздеріңізге белгілі WhatsApp желісі арқылы суретін, керек жағдайда бейне жазбасын беріп отқанбыз. Әсіресе бейне жазбада кімнің атынан шалынып жатыр, осыны да атап өтіп, есебін берген болатынбыз. Биыл да, Алла қаласа, осы жүйеде өтеді. Онлайн заказ берген құрбандықтарыңыз шалыну барысын, сіз осы сайт құрбан 2021 арқылы қадағалай аласыз. Ал өзіңіз айтқандай, сары және жасыл аймақтағы өңірлерде мұсылмандарға құрбандықты офлайн шалуға рұқсат етіледі. Олар қасапханаларға ашық қосымшасы арқылы ғана кіргізіледі. Тек мұнда да шектеу жоқ емес, адамдар топтаспас үшін арнайы тізім жасалып талон беріледі. Әр адамға бір сағат уақыт бөлінеді. Маска, антисептик, ары қашықтық сынды қағидалар тағы бар. Ал ауыл тұрғындары ше, оларға еш шектеу қойылмайды. Өз үйінің ауласында малын қойып, міндетін орындаймын дегендерге мархабат. Негізгі ережелер осындай. Әсел, сөз сізгін өзіңізде. Түсінікті, рахмет, Саят.